шоу-бизнестегі жұлдызды жұптардың бірі саналатын Айқын Төлепберген мен Жұлдыз Өмірғалидің айналасында сөздер таусылар емес. Желі қолданушылары кешу тобынан түлеп ұшқан әншіге тоқал екенін әлі де бетте басып сынап жатыр. Көпшіліктің жағымсыз пікірлерінен мезі болған өнер иесі оларға желі арқылы жауап берді. Жұлдыз Өмірғали Instagram желісінде тікелей эфирге шығып, өзін орынсыз сөгіп жатқан халықты орнына қойған. Айқынның екінші жары өзін тоқал деп атау не себепті қате екенін түсіндіріп өткен. Бәрі тоқал дейді. Айтайын, тоқал деген егер сенің күйеуің бірінші әйелімен тұрып, сол уақытта сенімен де отбасын құрса, тоқалсың. Ал егер жолдасың ол жақпен ажырасса, қарым-қатынасын үзіп, саған үйленген жағдайда ол тоқал деп саналмайды. Сондықтан кішкене көзді ашыңыздар. Мен тоқалы емес, заңды түрде әйелімін. Ондай сөздерді айтпай-ақ қойыңыздар, деді ол.